Непал тілін үйренеміз. Сабақтың тақырыбы түсіру әрекеттері. तयार गर्नु Дайындау. पकाउनु Пісіру. काट्नु Кесу. मसिनो काट्नु Турау. स्लाइस गर्नु Тілімдеу. छिल्नु Қабығын аршу. धुनु Жуу. पखाल्नु Шаю. सुकाउनु Кептіру. उमाल्नु Қайнату. तार्नु Қуыру. बेक गर्नु Пеште пісіру. ग्रिल गर्नु Грилде пісіру. बाफमा पकाउनु Буға пісіру. चलाउनु Араластыру. मिसाउनु Араластыру. खन्याउनु Құю. थप्नु Қосу. तातो पार्नु Жылыту. चिस्याउनु Суыту. पस्कनु Ұсыну. चाख्नु Дәмін көру. मसला हाल्नु Дәмдеу. छान्नु Сүзу. छोप्नु Жабу. पखाल्नु छोप्नु चाख्नु Бұл сөздерді мәңгі есте сақтағыңыз келе ме? Flashcards.com сайтына өтіп, осы және басқа да мыңдаған жинақтарды мүлдем тегін жаттықтырыңыз. Сілтеме сипаттамада.